Сәлеметсіз бе, балалар? Сәлеметсіз бе, ата-аналар? Қалдарыңыз қалай? Бәрі жақсы шығар. Бүгінгі келесі сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі сабағымыз 7-ші сабақ болады. Сабақ бастама тұрып, өзімді таныстырып өтейін. Нұрсұлтан қаласының Әл-Фараби атындағы оқушылар сарайының қосымша білім беру педагогы Есен Еркінбек Сатыбалдыұлы. Бүгін жасаймыз маска. Вот. Теперь мы вылепили. Будем обклеивать. Сначала намочили бумагу. И начинаем. Где мелкие детали надо будет узкие полоски использовать. Андай кішкентай жерлеріне осылай жіңішкелеу қағазды пайдалану керек. Так, отрываем кусочки небольшие, детали. Где мелкие детали, кусочки небольшие, большие формы не придадут. Старайтесь маленькими кусочками работать. А вот где большие, вот сплошные, там можно уже использовать. Большой кусок. Вот, например, вот так. Жерлерінен үлкен қағаз жабыстыра беруге болады, жалпақтау. Жел болмау керек, ішінде ауа қалдырмау керек бұны. Абой жабыстырған сияқты. Жел қолап отырасыз ішінден. Жерлерін жыртып. Это қызық жұмыс.
Тартымды жұмыс. Бұндай жұмыстармен кез келген адам айналысуына болады. 5 жасырдан баладан бастап, 80 жастағы қарт кісілерді айналысуына болады. Өнерге әркімнің бар таласы дейме? Ведь искусство очень интересное. Познавательная, очень полезная для моторики. Для развития фантазии. Можно повернуть ее. Здесь, я думаю, надо будет ее разделить. Эта форма переходит. Так лучше будет. А такие места можно вот так закрывать. Старайтесь воду много не ложить. Они прилипают, слипают между собой. Еще понемножку. Как говорится, тише едешь, дальше будешь. Слоя храндап. Храндап, сейчас проверимся. Осылай екі рет жасып шығу керек, екі қабаттап. Үшінші қабатын пламен жабыстырамыз, желіммен. Желім дейміз. Мені бірінші қабатын. Так, мы первый этап. Так, завершили. Первый слой. Теперь делаем второй слой, тоже с водой, смочили, так, надо не запутаться, главное, где у вас первый слой, где второй слой. Если запутаешься, ничего страшного в этом нету. Так, вот тут носик чуть-чуть надо. Сложные места лучше мелкими кусочками
кобой клеем. Воздух не оставался, чтобы пузырьков не было. Заодно освоите навыки строительства. Как говорится, в жизни все пригодится. Так. Вот мы сложный участок. Сложный участок маленькими кусочками. Лишнее не будет, еще раз клеим. Еще маленькими кусочками. Кшек-кшек. Қағаздарымен жабыстыра береміз. Күрделі жерлердің бәрін кішірек қағаздармен жабыстыру керек. Көз, мұрын, ернін. Біз неге бірінші желін демей қағаз жабыстырып жатырмыз? Өйткені ертен алғанда бізге жеңіл болады. Қазір желім жақсақ бірден. Біріншіден жабыстыру да қиын. Екіншіден алу қиын болады. Одан жабысып қалады. Сондай болмас үшін біз бірінші сулап аламыз, сулап жабыстырамыз. Вот первый слой, почему мы? Просто мочим бумагу и клеим. Это будет легче клеить с одной стороны, а когда она высохнет, и демонтаж, когда снимать будем, тоже трудности у нас не будут. От глины будет она легко отходить. Так, дополнительный еще сделаем. Лучше маленькими кусочками. Так, надежнее. Бутафории. Сейчас встречаются фильмы, снимают. Камни, булыжники делают. Щиты, мечи. Все из бумаги, папье-маше.
теперь большие. В случае уже. Сложный участок. Сложный участок уже. Побельче бумагу используем. Слайк шик шик Казвин. Екіншіға бұт желім дейміз, жапсырамыз. Бұдан кейін желім дейміз. Ауа қалма көрек үшінде. Бәрін тағыз. Вот мы намочили два слоя. Это слепили сверху, облепили. Теперь влагу лишнюю убираем, если она есть. Где если воздух есть, тоже выгоняем воздух. Міне, балалар, екі қабат қып сумен, құр қағазды сумен сулап, жабыстырып шықтық. Енді келесі, мына қазымен су осы алып жатырым. Суын алпыста көріп еткені. Көп су болған, ода жақсы емес. Кішкене үшті құрғақты құрғаты оламыз. Ауа қалса, ауасын шығар жүйе керек. Міне. Енді міне суын кетіріп, ауаларын шығарғаннан кейін. Кішкен дегішіп қалды жақсы. Енді желімдеуге кірсеміз. Бастаймыз. ПВА клей. Қай жерден бастаймыз? Күрделі жерінен бастайық. Дәлі жері бұл мұрын. Бұнда жерлерді кішкені қағаз сулап тауы болады, екені кішкені жұмсақ басын деп. Қат суламайсы кішкені аны.
Вот, мы начинаем теперь клеить. Выбираем самые... Сначала выбираем самые сложные места. В первую очередь клеим. Можно бумагу слегка намочить, чтобы она была мягкой у вас. Даже можно меньше сделать. Клей наносим. Инкурдельжер сомморон элисептилиде. Мұрным бірінші желімдейік. Түрлі түсті қағаз пайдалануыңызға болады. Өйткені білу үшін қайсысы бірінші болғанын, қайсысы келесі болғанын ажырату үшін белгілеп те тұруға болады. Болмаса түрлі түс қағаз пайдалануыңызға болады. Сәл қателік білсеңіз іштен керек. Кептіріп отыру керек бұны. Мысалы, бір рет жағып шықтыңыз, екінші қабат жағар кезде, кішкене кептіріп алу керек. Толық кептірмейсіз. Бірақ та кішкене кебіңкіреп алу керек. Ана шықылдап тұрса, онда ішінде жел көп қалады. Желін шығарамайыз, томпайып кетеді бір желдері. Сол болмас үшін кептіріп аласыз. Вот так. И клеим. Продолжаем клеить дальше. Каждый слой надо высушивать. Когда она подсохнет, делайте следующий. Пока она не высохнет, нежелательно клеить второй слой.
Она не до конца должна высохнуть. Слегка. Мені бал рослай клейте слоев где-то 8 или 10. Чем больше, тем лучше. Где-то 8-10 слоев достаточно. Енді балар өстіп, жілім дейсілдер. 8 қабат қып. Болмаса 10 қабат қып. Не ұрлым. Қалындау болғаны. Соғырлым сапалы болады. Кептер отыруды ұмытпаңдар. Тым қатты кеу көтпесін. Бір жақсы кішкен дегетіп қалған кезде. Келесі қабатын жабыстыра беруге болады. Міне балалар, бүгінгі сабақ осымен аяқталады. Кейін бітіргеннен кейін бұны біз бояймыз. Аққа одан кейін түрлі түскіті бояуға бояймыз. Көңіл болып қарғандарыңызға көп рахмет. Қош сау болыңдар.